Қайырлы кеш, өнер сүйер қауым. Бүгінгі торқалы той құтты болсын. Бұл күні консерваторияның концерт залына көрермен сыймай кетті. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында қалғаны кафедрасының ашылғанына биыл 35 жыл. Қара шаңырақтың аяқтан нық тұруына тер төккен Қазақтың бір туар перзенті, мемлекеттік сыйлықтың иегері, Қазақстанның халық артисі Қайрат Байбосынов салтанатты кештің шымылдығын ашты. Ән үйренуі, өнер үйренуі, бұл жастық кедергісіп айтты, адам өнер өзгеше үйренуі деп. Сондықтан осы өнерді сүйіңіздер, қадірлеңіздер, сонымен көрмейсіздер, сонымен елге қадірлі боласыздар. Жиырма бес отабаймай тоғайдың қызыққа ғой ені деді кеш шәркін ай тоймай келген құрметті меймандардың арасында кафедраның алғаш қазығын қағып, іргесін бекіткен сыр өңіріндегі жыршы жыраулық өнердің ардагері жырау Алмас Алматов та бар. Қанағат жанның қорғаны, ақылдың кәндірі толғаны, ойласаң беттер саралар, әбжеденің мұнтылықты талап кері жасқа қалдырып, қырғаға шықтықша. Елсейлеген адамдар алдымыздан шығады осы күні ағыбай. Түбі бір түрік ағайындардың әдеп әуезі бізге орта. Түріктің тамбуры мен қазақтың домбырасының арасында қылдай нәзік байланыс бар. Оған тамбурдың жан тебірентерлік үніне құлақ түргенде қапысыз көз жеткізесіз. Түскейде мала, төсекте басы қосылған қырғыз қарақалпақтың жыршылары да тойдан қалыс қалмады, жырдан шашу шашты. Адам болған менен бәрі бір болмас, екі жүзіне бейуападан яр болмас. Әр қарақалпақ таңертең үшін тұрғанда телевидениеден болсын, радиодан болсын, дутардың дауысы менен сол гіржектің дауысы екеуі қосылып, сол ән айтқанынан оянғанды жақсы көреді. Мына шаршағанда шаршағанын шығарып, түскі уақыт деп айтамыз ғой, түскі уақытында мен бала кезімнен бастап әліге дейін сол құлағымның несінде сыңғырлап тұрады. Сіздерде бес мектепті деп атпайсыздар, бізде дағы барпының түштіктен, мысалы, барпы Алықұлов деген бізден атауыздың бір өзгөчөлүгү бар школа, Муса атауыздың, Атай атауыздың. Ошондо школа биздики дагы бөлүнөт. Мен эки школаны алып жүрүүчүмүн. Муса Баетовдун дагы репертуарындагы чыгармаларды аткарам, Атай атабыздын дагы. Колдон келсе ошол калтырбай бирдей алып жүргөнгө аракет кылам. Өзүмдүн устатым болсо, бизден кыргыз эл артисти Роза Аманова токтогул сыйлыгынын лауреаты. Кафедраның алғашқы түлегі Күмсай Байтілеуова бастап келген әр өңірдің өнерпаздарының жыр керуені де той көрігін қыздырды. Бәйгеге салған жүйріктей бірінен бір озған өнер майталмандары мереке соңында шеберлік сағатын өткізді. Бұрда мастер-класта мен садақты аспаптар туралы сөйлөштүм. Домбырага уксаган аспап, садакты аспап, ыклык деген аспап. Ыклык бүгүн Түркияда ыклык формасы бир аз башка. Бирок мен
izledim, zerttedim de bu 16. 17. asırlarda bu formada ıklıklar var eken o formada bunu casadım. Aynı formadaki asbap Kazakistan'da Altay bölgesinde, Altay rayonunda çıkan bir arkeolojik kazıda çıkan bir asbap. Türkiye'deki ilmenin ayırması yok. Kurmangaz adında Kazak Ulttık Konservatoriyası, Halk Müzikası Fakülteti, Halk Anı Kafedrası'nda bugün müne Kazakistan Respublikası'nın halk artısı, memleketlik sıylıktan iyi geri profesör Kayrat Boybosunov adındağı klas aşıldı. Мына кафедраның 35 жылдығы құтты болсын. Әмина апамыздың атындағы нау бөлмелерін, кабинеттерін құтты болсын. Әрі қарай жалғасын тапсын. Әрі қарай жалғасын тапсын.